Шығыс айналма жолында тағы да жол апат. Бұл жолы жылдамдықты шамадан тым асырған жүргізуші төңкеріліп түскен. Куәгерлердің айтуынша шығысқа бағытталған Toyota жүргізушісі рөлге ие болмай ернеу тасқа соғылыпты. Онымен тоқтамай ырық бермеген көлігі жол ортасында тұрған темір қоршауды жинап өтіп барып төңкеріліп түскен. Абырой болғанда қарсы бетте көліктер болмаған. Төбесімен түскен Камри сырғанап барып жол ортасына тоқтапты. Ішінде жүргізуші жалғыз өзі екен. Бірнеше дене жарақатын алған оны дәрігерлер ауруханаға жеткізді. Қазір жағдайы бір қалыпты. Өміріне айтарлықтай қауіп төніп тұрған жоқ, дейді олар. Куәгерлердің айтуынша жүргізуші алкогольдік ішімдік ішіп алған екен. Қазір бұл ақпарат тексерілу үстінде. Түнде Әл-Фараби даңғылының бойында болған жол апатынан бір адам жарақат алды. Шығысқа бағытталған Subaru автокөлігі Марков көшесіне жеткен тұста жол шетінде шығып кетіп кедереге соғылған. Үлкен жылдамдықта келген көлік онымен тоқтамай 10 метрдей жүріп барып төңкеріліп түсіпті. Темір тұлпардың ішінде жүргізуші жалғыз өзі болған екен. Апат салдарынан жүргізуші жарақат алды. Оған қолы сынып, миы шайқалған деген диагноз қойған дәрігерлер ауруханаға жеткізді. Қазір жағдайы бір қалыпты. Өміріне айтарлықтай қауіп төніп тұрған жоқ, дейді халаттылар. Ал жүргізушінің өзі апаттың қалай болғандығын білмеймін деп отыр. Түнгі сағат 3-4 шамасында үйіне қайтып келе жатқан оның көзі ілініп кетіпті. Рүлде отырып қалып кеткен жүргізуші кездейсоқ куәгерлер көліктен алып шыққанда ғана есін жиған. Ернеу тасынан секіріп өткен темір тұлпары ең бірінші жол шетінде тұрған темір қоршауды соғыпты. Екі бағанасымен қоса шарбақты орнынан жұлып алған темір тұлпары өсіп тұрған ағашты жанап өтіп төңкеріліп түскен. Көлік бір аунап барып Марков көшесінің екінші бетіне дөңгелегімен түскен. Қазір апаттың жай жапсарын жол сақшылары анықтау үстінде. Жүрге жарамсыз көлік айыптұрағын аттанып, жол апатынан келген шығын есептелу үстінде. Түнде Алматыда тағы оқ атылды. Қолына бесатарын көтерген жігіт Әуезов пен Қарасай Батыр көшелерінің қиылысындағы қонақ үйге келіпті. Бастапқыда оның қолындағы ойыншық мылтық екен деп ойлаған мекеме қызметкерлері көңіл аудармаған. 5-ші қабаттағы бөлмелердің біріне барған ол есігін бұзып ашыпты. Ішінен шыққан адамға оқ атып, басына мылтығының дүбімен бірнеше рет ұрыпты. Содан кейін түк болмағандай қонақ үйден шығып кеткен. Ожоги у него на руках, он говорит, этот, я за дуло схватился, говорит, он мне целился, говорит, в район, говорит, головы, говорит, я, говорит, сопротивлялся, он, говорит, успел выстрелить. Потом его, говорит, здесь прикладами сбивал, говорит. Я пришел, он здесь все потерянный валялся, потом вот сейчас в себя пришел. Ес-түссіз жатқан клиенттеріне мекеме қызметкерлері жедел жәрдем шақыртылып, күдікті мінген автокөліктің мемлекеттік нөмірін жаттап қалған. Сол бойынша дереу іздеуге кіріскен полицейлер оны алысқа ұзатпады. Әуезов көшесімен Сатпаевқа жеткен тұста қолға түсірді. Көлік тексеру барысында ішінен винчестермен пышақ табылды. Күдікті мылтығымен қонақ үйде адамды атқандығын жасырмайды. Айтуынша қаруға рұқсаты бар екен. Жараланған жігіт оның әпкесін соққыға жыққан. Содан кейін өш алдым, дейді. Путем проследования на улице Алозова Сатпаева данная автомашина остановлена. В автомашине, в салоне автомашины обнаружены винчестер. А что вам поясняет задержанный? Ну, значит, задержанный поясняет, что якобы в гостинице «Алья» его тетку избил незнакомый парень, и он приехал на разминку. Ал жарақат алған жігітті Құдай сақтап қалыпты. Оқ атылғанда ол қолын қойып қалған. Оның үстіне қару резинке оқпен оқталған екен. Тек басынан болған соққыдан есімнен айырылдым. Жанымда 15 жыл бірге тұрған әйелім болған. Сол екеуміз бір күнге қонақ үй жалдадық. Содан кейін ренжісіп қалғанбыз. Ол інісін шақырып келіпті, дейді. Мне там на подобие соли что-то белое лежало, и вот это пластмассовое. Ну, пилится там же все. Қазір жарақат алған жігіт аурухана төсегіне таңылса, күдікті ішкі істер бөліміне жеткізілді. Тергеу жұмыстары жүргізілуде. Такси ұстап үйіне қайтып келе жатқан екі адам жансақтау бөліміне жеткізілді. Олар кедереге соғылған Toyota автокөлігінің артқы терезесінен ұшып кеткен. Жапон көлігі Сейфуллин көшесімен оңтүстікке бағыт алып келе жатыпты. Райымбек даңғылынан жете берген тұстағы темір жол көпіріне жеткенде жүргізуші рөлге ие болмай қалыпты. Бірінші көпірдің оң жақ бағанасына соғылған көлік екпінімен сол жағына жаншылып барып арынын әрең басқан. Темір тұлпардың артқы жағында отырған екі жолаушы көліктің терезесінен ұшып кетіп қара жолға түсіпті.
көліктің артқы терезесінен ұшып кеткен бойжеткен бетон бағанаға соғылса, ер адам қарсы бетте келе жатқан BMW-дің алдына соғылыпты. Неміс көлігі бірнеше метрді сүйреп кеткен. Оқиға орнына келген жедел жәрдем екеуін де жансақтау бөліміне жеткізді. Жағдайлары өте ауыр дейді. Ал жүргізуші болса көлігінен түсе салып бойта салаған, алдыңғы орындықта отырған жолаушы оның қайда кеткендігін байқамай қалдым дейді. Камеридің ішінен арақтың бөтелкесі табылды. Жүргізуші рөлде мас күйінде отырған деген болжам бар. Алдында отырып аман қалған жолаушы жүргізушіні Сейфуллин мен Жұмабаев көшелерінің қиылысында тоқтатқандықтарын айтады. Жол бойы телефонмен сөйлесіп келе жатқан ол үлкен жылдамдықпен жүрді деп отыр. Мы просто общались, сидели, да, здесь, тупо туда столкнулись. По телефону только общался. Қазір автокөліктен саусақ іздері алынып, жүргізушіге іздеу жарияланды. Алмалы ауданының ішкі істер басқармасы іс-түссіз жоғалған Жиенбаев Нұрлан Мержақыпұлына іздеу салады. 1963 жылы дүниеге келген ол 20 тамызда Райымбек пен Мұратбаев көшелерінің қиылысындағы үйінен шығып кетіп, осы уақытқа дейін қайтып оралмаған. Бойы 155-160 сантиметр, арықша денелі. Егер Жиенбаев Нұрланды көрген немесе қайда екендігін білетіндер болса, төмендегі телефондарға хабарласуын сұраймыз. Медеу аудандық ішкі істер басқармасы Қабзиева Жадыра Сарқытқызына іздеу салады. 1984 жылы дүниеге келген ол тамыз айында Құлжа тас жолының бойындағы үйінен белгісіз бағытқа шығып кетіп қайтып оралмаған. Бойы 165-170 сантиметр, орташа денелі. Қабзиева Жадыра жайлы қандай да бір ақпарат білетіндер болса, төмендегі телефондарға хабарласуын сұраймыз.